Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге таракандардан құтылудың ең тиімді әрі нәтижелі түрін ұсынатын боламын. Мен осы күнге дейін неше түрлі әдістерді жасап көрдім. Оның ешқайсысы да маған өз нәтижесін берген жоқ. Осы әдісті жасағаннан кейін үйден таракандар жоқ болып кетті. Осы әдіс барлық қыз-келіншектер үшін керек болар деген оймен рецебін YouTube каналыма салуды жөн көрдім. Оны жасау үшін ең алдымен бізге жұмыртқа керек болады. 2 жұмыртқаны мен суға салып қайнатып пісіріп алдым. Бұл кезде біз жұмыртқаның ақ уызын пайдаланбаймыз. Ақ уызы мен сары уызын екіге бөліп аламыз. Бізге ақ уызы қажет емес, сары уызын ғана пайдаланатын боламыз. Жұмыртқаның ағы мен сарысын ажыратып алдық. Сары уызын қолымыздың көмегімен осылайша ұсақ етіп бөліктерге бөліп алатын боламыз. Одан кейін осының үстінен жарты ас қасық қант қосамыз. Одан соң үстінен борная кислотаны алып қосатын боламыз. Бағасы небәрі 50-60 теңге ғана тұрады. Мен осы түрін пайдаландым. Бұл дәріні кез келген вет аптекадан таба аласыздар. Бұл пакетте небәрі 10 граммдай болады. Ал егер сіздер осыдан да көп етіп жасайтын болсаңыздар, құрамын қазір описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Соны 2-3 есе көбейтіп жасай берсеңіздер болады. Мен сіздермен рецебін бөлісу мақсатында аз мөлшерде жасап көрсетіп жатырмын. Мен таракандардан құтылу үшін неше түрлі әдіс-тәсілдерді жасап көрдім. Түрлі уларды пайдаланып үйге сеуіп көрдім. Одан үйдің бәрін дезинфекция жасап шықтық. Түрлі порошоктар барлығын пайдаланып көрдім. Оның ешқайсысы да маған өз әсерін берген жоқ. Осы әдісті жасағаннан кейін келесі күні-ақ таракандар әр жерде өліп жататын болады. Дәл осы рецептпен жасасаңыздар, 2-3 күн ішінде үйлеріңізде таракан мүлдем жоқ болады. Бұл тексерілген әдіс, еш ойланбастан жасап көрсеңіздер болады. Барлығын осылай араластырып болғаннан кейін қолымыздың көмегімен дөңгелек немесе сопақша кез келген пішінді осылайша жасап шығамыз. Бірікпей қалады деп ойламаңыздар, арасы өте оңай бірігетін болады. Бұл уды жасап болғаннан кейін көрінбейтін, балалардың қол жетпейтін, балалар көрмейтін жерге тастағандарыңыз дұрыс. Химиялық заттан жасаған болғандықтан балаларға өте зиянды болып келеді. Балалардан абай болыңыздар. Ас үйдегі шкафтардың артқы бөлігіне, мейлінше жиһаздардың көрінбейтін артқы бөлігіне тастағандарыңыз дұрыс. Бұл қолдан жасалған у 2-3 күннен кейін қатып қалады. Қатып қалса да сол орында 2-3 айлап тұра беруге болады. 2-3 ай өзінің күшін жоймайды. Сондықтан да жасап көріңіздер, сіздерге де өз нәтижесін береді деген ойдамын. Егер сізге видео пайдалы болған болса, каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыз.